скейтборд көш деген катты жүреді буну деген. Мамама рахмет маған осыны алып бергенине. Көштү буну үйгө карай наха киргизип коек. Айдана подругам скейтборд алып алган ба не? Күчтүү болуп кетип баратыр го. Күчтүү кетип баратыр го. Маған да осындай бир алып берсе экен, осындай скейтборд алып берсе экен мама. Казыр бүгүн туулган күнүмө казыр үйгө барганда маған осындай скейтборд алып берсе мен кубанычтуу болор едимчи. Мама, мен туулган күнүмө не алдыңдар сендер? Мен туулган күнүм бүгүн деген мен туулган күнүм. Мен туулган күнүмө кандай сыйлык жасайсыңдар сендер? Кандай подарка бересиңдер мен туулган күнүмө? Ой, сен туулган күнүң деген кәдимгидей кызыгып атайын деп тур кызым. Казыр сен үйгө мен казыр күчтүү кылып иштеп атырмын. Караны адемі кылып күчтүү шарлар илип атырмын. Үйдү безендирип атырмын сенин туулган күнүңө. Подарка сал сен үйгө киргенден кийин көрсөтөм кызым. Үйгө киресиң, сосын сага көрсөтөм. Аха, жарайбы? Жарайды мама, ой кое турчу. Бирок менин Айдана деген подругам бар го. Сога мамалары көчтө скейтборд алып берген. Скейтборд деген катты жүрөт экен, кәдимги көчтө жүрүп. Маған да сондай скейтборд алып беретін чагыңдар, Маған сондай скейтборд болсо күчтүү болор экен мама. Эndi ол Айдананын мамалары, папалары бай го, олар деген кәдимги күчтүү болуп турады. Билбейм, мен саган скейтборд подарок ете алмайм әрине, но жүрчү үйгө кызым, үйгө көрсөтөйүнчү сага. Үйдүн ичинде мен сага кандай сыйлык жасаганымды. Кара кызым, үйдүн баардыгын осулайдан әдемилеп туруп безендирип койдум, шарлар илдим, осундай жылдыздар илдим. Эң басты сыйлыгым саган кара подаркым мына осундай стол, көрдүңбү? Бүт боянатын стол сенде жок, осундай боянатын стол алдым да менен сурап жүрдүм го, жана айнасы бар, кара, столго боянасың кылай әдемиби кызым, осундай сыйлык унаган жокпу сага? Маған скейтборд керек еді ғой, маған боянатын стол керек емес еді ғой ол деген. Мамаларда бір скейтборд алып берсе болады ғой. Айдананың скейтборды күшті ғой, мен де сондай алғым келіп отыр. Не болып отыр? Не деген біреудің туған күні болып отыр ғой мына жақта да. Көршімнің туған күні екен ғой. Мен кеттім Айданаға барып келейінші, скейтбордын айдап көрейін ба или. Мен де алғым келіп тұр. Скейтбордымды үйге қарай қойып қойдым. Айтпақшыдай менің Айсұлу деген подругамның бүгін туған күні екен ғой. Мен ұмытып кеттім ғой. Оған мен сыйлық жасап та үлгерген жоқпын ғой. Мен не аламын енді оған? Мүмкін скейтбордымды бере салсам ба екен. Бірақ скейтбордымды мен бүгін ғана алдым. Оны көрсетіп берсем мамалар ұрсады ғой маған. Не берсем болады мен оның подаркаға туған күніне? Или скейтбордымды шынымен де берсем бе екен? Бірақ берсем мамалар ұрсады ғой маған. Бірақ негізі Айсұлудың бізде скейтборд жақсы көретін білемше, менше ол жаман қатты жақсы көретін еді. Бұрында алғысы келіп жүрді. Бірақ соны берсем қатты қуанып қалады негізінде. Не берсем болады өзі? Мен дым дайындалып үлгерген жоқпын, мен даже ұмытып кетіппін ғой ол туралы. Айданаға барсам, Айдана менің алдымнан шығып тұр ғой. Қалайсың Айдана, қалай жағдай? Мен сен көрмегелі өте көп болды. Бағана ғана айтпақшы, мен сен көрдім ше, көшеден ше кетіп бара жатырсың. Мені байқаған жоқсың сен, по-моему ше. Сен скейтборд алыпсың ғой, айтпақшы, скейтбордпен ұшып баратсың ғой, күшті скейтборд алыпсың ғой сен, привет, қалайсың, мен сені де көрем деп ойлап жатырмын. Жақсы, өзің қалайсың? Мен бағана скейтбордпен келе жатқам, өте күшті жүреді екен, мамалар бағана азанда алып берді ғой маған. Күшті екен дегенше, шыбай дейсің ғой, айтпақшы, бүгін сенің туған күн екен ғой, мен сені ұмытып кеттім ғой туған күнің туралы. Мен бүгін туған күнім, бірақ менің дым көңіл күйім жоқ ше. Неге көңіл күйің жоқ? Бүгін сен туған күнің, бүгін сен күшті көңіл күймен жүруің керек қой. Неге біреу ешкім сыйлық бермей қойды ма, или біреу саған тиісті біреу ұрысты ма? Не болып қалды, подруга? Жоқ, ешкім тиіскен жоқ. Просто маған ешқайсысы дұрыс подарка бермеді. Үйдегі мамалар да онша емес сыйлық берген. Оған бола көңіл күйін түсірмесей, не сыйлады мамалар саған? Сен не сыйласа да саған шын ниетімен сыйлағаны ғой. Андай боянатын стол сыйлады, бірақ ол маған қазір керек емес қой, маған ондай қызық емес маған. Маған сенікінде скейтборд болса, қуанатын едім менше. Ол деген қымбат тұрады ғой, подруга. Ол да бар, біздің үйдегілерде ақша жоқ қой. Сенің үйдегілерің сияқты ақшасы көп емес пе ғой бізде? Саған күшті үйдегілерің бай, бәрінде ақша бар, сенде де ақша бар. Сенің туған күнің күшті сыйлықтар сыйлайды, даже туған күнің болмаса да сыйлықтар сыйлайды. Подруга, олай көңіл күйін түсірмеші, сенде де барлығы болады ғой. Сен қазір күте тұршы, мен қазір үйге барам, мен саған күшті бір сыйлық жасаймын, айтайын ба? Бірақ айтпаймын мен саған оның қандай сыйлық екенін, ол маған. Саған секрет болып, саған құпия түрде мен саған бір күшті секрет подарка сыйлайтын боламын. Мен үйге барып келдім, сен өзің үйге бара бер, мен сен қазір үйіңе қарай баратын боламын подаркамды әкеліп. Енді не сыйласам болады мен подругама? Өзім скейтбордымды беріп жіберейін десем, просто мамалардан қорқып тұрмыншы, мамалар маған ұрсатын сияқты ше.
Достор, не сыйласам болады? Биздин подругам ренжип калды бәринеше. Не сыйласам болот достор? Комментарийге жазып кетиңдер. Келесі бөлүмдө мен сол подругама күчтүү сыйлык жасайтын боламын.